Who is eligible to conduct public? Мәжлис және мәслихат депутаттарының сайлауында қоғамдық пікірге сауалнама қалай жүргізіледі? Бұл сұраққа жауапты орталық сайлау комиссиясы бүгін жария етті. Осылайша саяси науқанға қатысты қазақстандықтардың пікірін білуге бұл салада кемінде 5 жыл тәжірибесі бар заңды тұлғалар құқылы. Олар тиісті құжаттардың көшірмелерін беруге және орталық сайлау комиссиясын жазбаша түрде алдын ала хабардар етуге міндетті. Орталық сайлау комиссиясына жіберілетін хабарламада сауалнамаға қатысты және осы салада жұмыс тәжірибесі бар мамандар қоғамдық пікірге сауалнама жүргізетін өңірлер мен қолданылатын талдау әдістері туралы мәліметтер көрсетіледі. Сауалнама жүргізу нәтижелерін жариялаған кезде бұқаралық ақпарат құралдары, онлайн платформалар сауалнама жүргізген заңды тұлғаны тапсырыс берген және оны ақысын төлеген тұлғаларды сауалнама жүргізген уақытты, ақпарат жинау әдісін, сұрақтың нақты тұжырымын, сауалнамаға қатысқандардың саны мен сауалнама жүргізу нәтижелерінің қателік коэффициенттерін көрсетуге міндетті. Ал дауыс нәтижесі бойынша нақты болжам сайлаудың алдындағы 5 күн ішінде және дауыс берілген күні, яғни 19 наурызда жария етілуі шарт.